Армысыздар, ЮБИС телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы, бүгін көретіндеріңіз. Павлодар облысына жұмыс сапармен Қазақстан Республикасының премьер-министрі Алихан Смаилов келді. Узаққа созылған жөндеу аймағымыздағы кейбір мектептер 1-ші қыркүйектен соң ашылуы мүмкін. Сандар сәйкес емес, алпауыттар мен шенеуніктер жылу маусымына дайындық туралы қате ақпараттар ұсынған. Танды қарсы алмады. Кәмелетке толмаған бозбала сүйіктісін мотоциклмен қыдыртам деп айыппұлар қалады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Алихан Смаилов Павлодар облысына келді. Бірқатар нысандарды аралады. Достық мөлтек ауданының құрылысымен Павлодар және Аққулы аудандары шекарасындағы жаңа шаруа қожалығымен танысты. Бір жарым жыл бұрын мұнда ен дала болған еді бүгінде ауқымды ауыл шаруашылығы кешені. Онда бүгін ел премьер-министрі Алихан Смаилов барды. Азық-түлік қауіпсіздігі мәселесі өзекті болғандықтан мемлекет мұндай жобаларды қолдайды. Мәселен, бұл жобаның құны 1,6 миллиард теңге. Оның 560 миллион теңгесі қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша алынған. Наше хозяйство. Біздің шаруашылық жаңа. Біз оны 2021 жылы жүзеге асырып бастадық. Сәуір айында 10 мың тоннаға көкөніс сақтау қоймасы. 1700 гектар тамшылатып суарылатын телім құрылысын бастадық. Бүгінгі таңда олар толық көлемде жұмыс істеуде. Сонымен қатар шамамен 6 миллиард теңгенің 1200 басқа арналған сүт тауарлары фермасын тұрғызуда. Кәсіпкер Голштина Фриско тұқымды мал санын жеткізбекші. Олардың бір басы жылына 9000 тонна сүт береді екен. Тауарды отандық нарықта сатады. Проекты там, где есть вода, и технологии по водосбережению применяются. То есть получается производительность у вас выше за счет этого. Ал бұл бірнеше үй салынып жатқан Достық мөлтек ауданы. Министрлер кабинетінің басшысына жұмыс барысы туралы айтты. Тут будут 3 объекта здравоохранения, 4 объекта образования, 2 объекта спорта. Потребность пути здесь 25,8 миллиарда тенге. По строительной отрасли 90% всех строительных материалов, изготовленных из местных материалов, это наши местные. И 10% это импортированные строительные материалы, это санфаянс, все остальное. За 7 лет мы ввели в эксплуатацию 2,2 миллиона метров квадратных жилья. Алихан Смаилов жұмыс сапары барысында тағы бір қатар нысандарға барды. Экология, денсаулық сақтау және білім беру мәселелері көтерілді. Альфия Омарова, Азамат Айтханин, Максим Носков, ЮБИС телекомпаниясы. Павлодар облысындағы 46 білім нысанында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. 1-ші қыркүйекке облыстың барлық мектептері дайын ба? Биылғы оқу жылының қандай ерекшеліктері бар? Бұл жайлы білім басқармасының басшысы баспасөз конференциясында айтты. Облыста мектепті жаңғырту, заманауи мектеп, ауыл ел бесігі жобалары бойынша 46 оқу орнында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бүгінде олардың 11-де жұмыстары аяқталған. 22-ші, 9-ші, 5-ші мектептерді жоспар бойынша тапсырмақ. Айту керек, жаңа оқу жылында 1-ші, 11-ші сынып оқушыларының саны 114800 баланы құрады. Ал 1-ші сыныпқа 11049 бала қабылданған. Бала санының көптігіне байланысты 34-ші, 9-ші, 39-ші мектептер оқушылар ауысымдар арасында оқиды. Айта кеткен жөн, 1-ші сыныпқа ең үлкен қабылдау 9-ші, 29-ші, 39-ші мектептерде жүруде. Алайда келісім шарт бойынша 1-ші қыркүйекте ашылмайтын білім мекемесі бар екеніне тоқталды. Ақсу ауданы Сарышығанақ ауылында бір мектеп, оның келісім шарты бойынша ол 1-ші қыркүйекке дейін аяқтамауы тиіс. Келісім шарт бойынша, бірақ жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда біздер толық ақпаратты нақты бере алмаймыз. Өйткені біз тәуекелдер бар екенін өзімізді түсініп отырмыз. Сондықтан да мына жақындағанда 1-ші қыркүйекте толық ақпаратты жариялап беретін боламыз. Ал 1-ші қыркүйекте алғашқы қоңырау соғылмауы мүмкін мектептердің тізімі 25-ші тамыздан соң белгілі болмақ. Бұдан бөлек 1-ші сынып оқушылары 35 апта, қалған сыныптар 36 апта оқитыны жайлы айтылды. Сонымен қатар қазақ тілді сыныптар оқу жылын әліппе және ана тілі кітаптарынан бастайды. Ал шет тілдерін 3-ші сыныптан бастап оқитын болады. Альфия Омарова, Максим Носков, ЮБИС телекомпаниясы. Павлодарда мектеп жәрменкелері өтеді. Бұл ретте шенеуніктер баға нарықтағыдан әлде қайда төмен болады деп хабарлады. Осы орайда қала тұрғындарына жаңа оқу жылына дайындықтары жайлы сұрастырдық.
Қазір балалардың мектепке дайындығының нағыз қызған шағы. Бұл ретте ата-аналар оқушыларды оқу орнына дайындау оңай жұмыс емес екенін жеткізді. Вы уже покупали что-то в подготовительную группу или? Нет, я сама учусь. В школе? Сколько потратили? Много. Еще не брали, не знаю. Ну, боитесь больших расходов? Нет. А сколько примерно, вот условно, как думаете, потратите? Ну, 1020. Я за 5000 условно всю канцелярию мог купить. Серьезно, за 5000 тенге? Да. То есть ты экономно пишешь, да, мало? Да, мелкий почерк. Ал 20-шы және 27-ші тамыз күндері Квазар сауда үйіне қарама-қарсы орналасқан ауыл шаруашылық жәрменкесі аумағында төмен бағамен мектеп құралдары сатылады. Бұл науқан таңғы 9-да басталады. Сонымен қатар соңғы 2 аптада реакциялар өтетіні хабарланды. Жаңа оқу жылына қалған 2 аптада, 2 аптаның әрбір сәрсенбі күні үлкен ірі-ірі жаңағы мектепке жол акциясы өткізілетін болады. Мектепке жол акциясынан басқа тағы да осы жерге келіп, барлықтарын жаңағы балаларға қажетті құралдарды арзандылған бағамен алып жүргізуге болады. Шенеуніктер мұндай әлеуметтік шаралады балалар жылы қарсаңында өткізудің маңызына тоқталды. Ал биылғы науқанға кеңсе тауарларын сататын 10 компания қатысады. Альфия Омарова, Александр Колесников, Максим Носков, Ирвис телекомпаниясы. Жаңа оқу жылы жақындап қалды. Ата-аналар балаларын мектепке дайындап әлек. Ал осы ретте кеңсе тауарларының қымбаттауы байқалады. Әйгерім, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, кез жарық, кеңсе тауарлары 12%-ға қымбаттады. Бұл жайлы Energy.com.kz мәлімдеді. Сәлеметсіздер ме? Мысалы, сурет дәптерлерінің бағасы өткен жылмен салыстырғанда 14%-ға, қалам 13%-ға, түрлі түсті қарындаштар мен дәптерлер 12%-ға, А4 форматындағы қағаз 11%-ға қымбаттады. Арзан дүкенімен бірге мектепке дайында алыңыз. Аяқ кейім мен сәнді және классикалық кейімге дейін. Қолма-қол төлем кезінде 7% жеңілдік қарастырылған. Науқан дүйсенбі, сәрсенбі және жұма күндері жарамды. Ал 50 мың теңге сомасына сатып алған кезде сіз сыйлыққа ауыстыратын аяқ кейімге арналған сөмке немесе пенал аласыз. Мекен жайымыз Бұхар Жау көшесі 1, арзан дүкені. 12 месяцев құрылыс дүкенінен тамаша жаңалық. Тек 31 тамызға дейін 90 мың сомасына жоғары тауар алған кезде жеткізу және пәтерге дейін жеткізу тегін. Ұсыныс Павлодар қаласында ғана жарамды. Дүкеннің барлық акциялары, жеңілдіктері мен төлемдері туралы 12 месяцев ПВЛ Instagram аккаунтында біле аласыз. Ең үздік қыз жасауы жатын бөлме жиынтығы бола алады. Мега сауда үйінде кез келген талғамға арналған үлгілерді таба аласыз. Әдемі қалыңдықтар үшін жеңілдіктердің икемді жүйесі бар. Сонымен қатар 12 айға бөліп төлеу қарастырылған. Үйіңізге ең жақсысын таңдаңыз. Мега дүкенінен сатып алу кезінде сізге жайлылық пен сапаға кепілдік беріледі. Сонымен қатар 150 км-ге дейінгі аймақта уақытша тегін жеткізу мүмкіндігі бар. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында, трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Пайдалы және дәмді жаңалық. Суық тию және авитаминоз кезінде табиғи өнімдер ауырмауға көмектеседі. Солардың бірі бал. Ең балғын өнімді Алтай балы бөлімінде таба аласыз. Естай көшесі 81 Квазар сауда үйінде орналасқан. Ассортиментте хош иісті балшырындардың жоғары сорттары бар. Бағалар сізді таң қалдырады. Бір келесі 2000 теңгеден бастап. 1 килограмм элиталық бал сатып алғанда 2 килограмм гүл балы сыйлыққа. Павлодарда таңертең валюта айырбастау орындарында доллар 479, евро 486, ал рубль 7 теңге 60 тиыннан сатылды. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде. Әйгерім, рахмет, хабарымызды жалғастырсақ. Көп қабатты үйлердің қысқа дайындығы қандай? Ол туралы шағын жарнамадан соң айтатын боламыз. Мектеп қарсаңдағы шоу кеңсе тауарларында. Кеңсе тауарларын сатып алып, ақша ұтып алыңыз. 25, 50, 100 мың теңге. Миллиондаған джекпот ұтып, немесе Камри иесі атанғың келеме, әрекет ететін уақыт келді. 1800 теңгеге лато 49-дан 6-ға 6 билет сатып ал, және 29 тамызда өтетін атыс ойына қатысушы сатан. Әр апта сайын дүйсенбі, сәрсенбі және жұма күндері миллионер атану мүмкіндігін жіберіп алма. Толығырақ sz.kz сайтында.
Шашкинадағы автошеберхана келесі бағыттар бойынша қызметтердің кен түрлерін ұсынуда. Шанақтар мен бамперлерді жөндеу және бояу, қисықтықтарды тегістеу, стапель, заманауи жабдықта саңылаулардың геометриясын шығару, шанақтар мен шамдарды өндеу, шудан оқшаулау, есіктер, құлыптар, жүк салғыштарды, әйнек көтергіш тетіктерін жөндеу. Шашкинадағы автошеберханадан кейін сіздің автокөлігіңіз су жана болып шығады. Автокөліктің мінсіз сыртқы түрі кепілденген. Шашкинадағы автошеберхана келесі мекен жай бойынша орналасқан. Шашкин көшесі 22, Зеленстрой шағын ауданы 2-ші жол. Телефоны 8-776-325-7002. Біз жаз бойы Ганс планетамен бірге сурет саламыз. Батырдың суретін салып мен ата-анама көрсетем. Оны инстаграмға жіберіп, мен сылықта алып кетем. Павлодарда тәртіп сақшылары жас жұптың кездесуінің шырқын бұзды. Полицейлер қызды арнайы бас киімсіз тасыған мотоциклшыны тоқтатты. Анықталғандай жүргізуші әлі 18 жасқа толмаған болып шықты, және көлікті масан күйде басқарған. Тәртіп сақшылары мотоциклшыны Естай көшесінде таңғы 6-да көрген. Ол қызымен бірге түнгі клубтан соң таңды бірге қарсы алмақ болған. Алайда кездесудің шырқы бұзылды. Полицейлер бой жеткенде үйге жіберіп, жігітті алып кетті. Ол ішімді құрттаған, жүргізуші куәлігі жоқ, әрі кәмелет жасқа толмаған болып шықты. Нәтижесінде жігіттің анасын шақыруға тура келген. Жас өспірімнің жасына байланысты қамауға алмайды, алайда айыппұл төлеуге тура келеді. Ал бой жеткенде арнайы бас киімсіз тасыған үшін 15 мың теңге төлейді. Полицияда жігіттің анасына да қатысты хаттама толтырғандарын жеткізді. Онда бап бойынша тек ескерту, ал мотоциклді көлік тұрағына алып кетті. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Павлодарда полиция патрульдері көбейеді. Олар қалалықтарды мастардан қорғамақ. Ол туралы Ербес телекомпаниясының инстаграмдағы парақшасынан оқуға болады. Әлеуметтік желі жаңалықтарына назар аударсақ. Павлодарлықтар жергілікті полиция қызметі басшысымен кездесу кезінде аулалардағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуді сұрады. Сұрағанов, Павлов және Нұрмағамбетов көшелерінің тұрғындары мас адамдардың көптігіне алаңдаулы. Тәртіп сақшылары болса, патруль санын ұлғайтуға сөз берді. Пара алмаса болғаны. Анда-санда бір шетіндерге обал болдау. Кейбір павлодарлықтар өзгенің өнімін ұрлауда. Энтузиаст бағбаншылығында 46 жастағы ер адам саяжайдағы телімнен бір қап картопты қазып алған. Алайда оны тәртіп сақшылары қолға түсірді. Енді оны жаза күтіп тұр. Өткен жылы таңертең 6-да бәрін қазып алып кеткен. Сол жерде аузына тығу керек еді сол картопты. Ашық аспан астындағы концерт және ол ерекше тыңдаушылар үшін. Павлодардағы аулалардың бірінде күн сайын жанды дауыстағы әнді тыңдауға болады. Ал басты әнші қарапайым мектеп оқушылары. Қыз баланың дауысы таң қалдырады. Олар тек хит әндерді шырқайды екен. Павлодардың 100-ге жуық көп қабаттысы жылу маусымына толық дайын. Энергетикалық компания өкілдері осындай ақпаратпен бөлісуде. Шенеуніктер мүлдем басқа 9 есеге көп сандарды атады. Жылыту маусымының басталуына бір ай қалды. Бұл Бекхожин көшесіндегі 15-ші үйдің жертөлесі. Жергілікті тұрғындар қыс мезгіліне маусым айынан дайындала бастаған. Қазір пик қызметкерлері коммуникацияларды жуып шаю шарасын орындауда. Басқа үйлерде жағдай көңіл көншітпейді. Бүгінгі күні Павлодардағы 1292 көп қабатты үйдің 100 үйінде ғана дайындық актілері бар. Бұл 7.7% құрайды. Жеке сектордағы 4.5 мың баспананың 149-ы ғана дайындық актілерін алған. Ал тұрғын үй инспекциясында мүлдем басқа сандар жарияланды. Жылыту маусымына 890 көп қабатты дайын дейді. Басқарудың жаңа форматына көшу үдерісі қысқа дайындық шарасына бөгет болмады. Жылыту маусымына дайын емес үйлердің басым бөлігі міндетті қаражат жинап жертөледегі желілерді ретке келтіруде. Пик қызметкерлері қаражат түсуіне байланысты жұмыстарын уақытында орындай алмады. Естеріңізге салсақ, өткен жылы жылыту маусымы 42-тің 16-сы басталған болатын. 23-нен бастап тұрғын үй қорының батареялары қыза бастады. Айтмұхамбет Айғожа, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы.
Ауылдықтарды жылу беру маусыма толғандырады. Ал павлодарлықтар жарнама және мәдениет нысандарының жарықтандырылуына қатысты пікірін білдірді. Мобильді қосымшаға көз жүгіртсек. Мобильді қосымша демеушісі Ипотека Групп. Біздің жұмыстың нәтижесі сіздің жаңа пәтеріңіз. Чокина возле КТЛ ужасно яркий экран. Он ослепляет не только водителей, я уверен, но и пешеходов. Почему его яркость не понижают в ночное время? Загадка. Небезопасно. Посмотрите, какой красивый памятник. И какая у него оригинальная, наверное, подсветка идет. Вот так вот незамысловато. От линии сюда замотали и, наверное, она там подсвечивает руки вечером. Очень оригинальное изобретение наших местных электриков. Поставили детскую площадку по 2 железнодорожные, 3/1. Но за собой мусор уже в течение 2 недель не могут убрать. Не вот это, не вот эти все деревья сломаны. Куча гора стоит. Павлодарская область. Майский район, районный центр Коктебе, по адресу Атикиби 8, двухэтажка. Все в курсе насчет этой батареи, она в том году, 2019-2021 году замерзла, и до сих пор никто не делает. Этот дом под балансом ЖКХ района Акимата. Вот состояние этот дом. Вот дверь. Вот дверь зимой. Конечно, никто так и не делал, вот год. Конечно, она замерзнет в морозе. Районный акимат, примите меры, пожалуйста. Вот дом ваш в каком состоянии. Мобильді қосымша демеушісі Ипотека Групп. Біздің жұмыстың нәтижесі сіздің жаңа пәтеріңіз. Павлодар қаласының ұстаздары бір-бірімен тәжірибе алмасу мақсатымен тамыз конференциясы қарсаңында жиын өткізді. Тақырыбы білім берудің басты құндылықтары білімге ұмтылу, еңбек сүйгіштік және отан сүйгіштік. Мұнда жаңа оқу жылында орын алатын өзгерістер мен білім берудің жаңалықтары талқыланды. Бұл шәкірт тәрбиелеудегі жаңа технологиялар, жаңа оқу жоспарлары, сабақ кестесі және білім беру бағдарламалары. Басты мақсат 47 мыңнан астам шәкірт оқу жылын тыңғылықты бастау үшін шаралар қабылдау. Ал аса үлкен назарда мектеп табалдырығын жаңадан бастап жатқан бүлдіршіндер. Первоклассников, как обычно, традиционно много. Дәстүр бойынша осы жылы бірінші сыныпқа барғандар көп. Байқасаңыздар, кейбір мектептерде бірінші сыныптар саны 10-нан асып жатыр. Будет обсуждаться прежде всего. Әр мектептің жаңа оқу бағдарламаларын әзірлеу тәсілдері талқыланады. Кейін олар әр сынып үшін балалардың қабілеттерін ескеретін оқу бағдарламасын құралады. Осы жылы мектеп оқушыларының сапалы білім алу үшін көптеген шаралар өткізілді. Олардың ішінде оқу материалдар базасының жаңаруымен білім беру әдістемесіндегі өзгертулер. Сонымен қатар мектеп қабырғаларында толық жөндеу жұмыстарын жасаған мекемелер де аз емес. Айгерім Талғат, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Мәшһүр Жүсіп мешітінде мектепке жол қайырымдылық акциясы жалғасын тапты. Мұнда аз қамтылған отбасылардан шыққан оқушыларға 200 сөмке таратты. Дәстүрге айналған шараға біздің түсіру тобы да қатысты. Бүгін мұнда 100 қыз және 100 ұл балаға сөмкемен қатар дәптер, қалам, қарындаш таратылды. Жолдас Қоспағұлы жиналған оқушыларды жаңа оқу жылының басталуымен құттықтап, оларға табыс тіледі. Айта кету керек, қайырымдылық науқаны аймағымыздың барлық ауданында өткізілуде. Бүгін дәл осы бүгін жұма күні қалған мешіттер, қалалық мешіттер, аудандық мешіттер осыған өз үлестерін қосып жатыр. Сондықтан да әрбір аудан, әрбір қалалық мешіттер өзінің жағдайына қарай осы акцияға атсалысып жатыр. Сондықтан да біз енді санап отырған кезде бір 700-ге жақын сөмкелер осы Павлодар облысы бойынша Павлодар облысының мешіттерін арқылы таратылып жатыр. Оқу жарақтарын Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет қоры арқылы
арқылы. Сонымен қатар демеушілер мен қарапайым тұрғындардан түскен ақшаға сатып алған. Айта кету керек, бұл қайырымдылық шарасы облыс мешіттерінің игі дәстүріне айналған. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет келіп үлгерді. Қош келдің. Бүгін қандай ақпаратпен бөлісесін? Я сәлеметсіз бе. Қазақстандық Биік Шымкент Арулар клубы Чемпиондар лигасында хорватиялық Сплит ұжымымен кездесіп, 5-1 есебімен жеңісті тойлады. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Павлодарда академиялық есуден Қазақстан кубогының 3-ші кезеңі басталды. Ауарайының қолайсыздығына қарамастан су жолдарына елдің үздік спортшылары шықты. Есушілердің жарысы 2-3 сағатқа ерте басталады. Олар өз құрал жабдықтарын дайындап, қайықты сырлайды. Әрбір команданың өз құпиясы бар. Мәселен, Нұрсұлтан ұжымы жарыс алдында өз ойларымен бөлісті. Первый раз в Павлодаре? Да. И как? Классно. Акватория самое главное как? Очень красиво, водоем хороший, да. Но минус в том, что узко некоторые места. Ең алдымен бапкердің нұсқаулықтарын тыңдайды. Барлық ережелерді Халықаралық Федерация бекіткен. Жарыс алдында төрешілер судағы қауіпсіздік ережесін тағы бір мәрте қайталайды. Вторая вода ушла, третья подходит в створ. Встаньте так, чтобы вам было удобно подходить в створ, не теряя время. Погода хорошая, так что, я думаю, все будет хорошо сейчас. Да, Маш? Таңғы ауысымда үш айналым бойынша сайысты. Түстен кейін суға арулар шықты. Айта кетсек, бұл топта біздің жасөспірімдер құрамасы медальдер үшін таласады. Қазір Азия чемпионатына дайындық жүргізілуде. Ну, конкуренция достойная. Бір реттен суға 7-8 қайық шығады. Жаңадан келген спортшылар жақсы нәтиже көрсетуде. Келесі жылы оларды ірі жарыстарға қатыстыруға тырысамыз. Қазақстан кубогының 3-ші кезеңі қорытынды ретінде. Павлодарға Нұрсұлтан және Қарағанды облыстары келді. Ерлер тобында ұлттық команданың көшбасшылары өз күшін сынап көруде. Аделаида Пчелинцева кезекті рекорд орнатты. Павлодарлық спортшы Түркиядағы ойындарда тағы 2 медаль еншіледі. Толығырақ алдағы сюжетімізде. Аделаида Пчелинцева ислам ойындарында жеке жарыста тағы бір жүлдеге қол жеткізді. 100 метр брас қашытығын ол 1 минут 11 секундта бағындырған. Сондай ақаруымыз 4-100 тәртіпемесінде үздік үштікті қорытындылады. Бұл ислам ойындарындағы медальдердің көрсеткіші. Алғашқы орынға жарыс қожайындары жайғасты. Олар 341 медаль еншілеген. Кейін Өзбекстан, Иран, Әзербайджан және Қазақстан келеді. Біздің атлеттеріміз тұғыр орындарына 89 рет көтерілген. Айта кетсек, оның алдында Аделаида Пчелинцева ислам ойындарының чемпион атанған. Жерлесіміз 50 метр брас қашытығын үздік жүзіп өтті. Жергілікті кикбоксинг шеберлері Түркиядағы ислам ойындарында өз өнерлерін бастады. Жеңіл салмақ дәрежесінде Нұрсұлтан Жұмабаев чемпион атанса, орта дәрежеде Алихан Аздоев және Мақсат Усипов тұғыр бегіне жайғасты. Шара Хамзина үйге қола жүлдемен оралды. Павлодарда қазақ күресінен дәстүрлі республикалық турнир өтуде. Мұнда 100-ге жуық палуан белдесуде. Қатысушылар арасында Қазақстан барысына қатысқан спортшылар да бар. Дәл осында жарыс өткізу бойынша Павлодар облысы алдыңғы қатарда жыл сайын 6 республикалық турнир дәстүрлі түрде өткізіледі. Және әр қатысушы жас ерекшеліктеріне байланысты бөлінген. Бұл ретте Махмет Қайырбаевты еске алуға арналған жарысқа 9 облыстың өкілдері жиналды. Бұл турнирлер біздің палуандарымызға жақсы әсер етеді. Неге десеңіздер, өйткені басқа облыстардан келген палуандармен тәжірибе алмасып, жаңа кілемді өзін тексеріп, және де спорт шеберіне үміткер нормативін орындауынша бұл өте ыңғайлы жақсы турнирлер осындай. Аталмыш турнирдің ерекшелігі жыл соңында өтетін үздіктер сайысына қатысу үшін рейтингті жоғарылату мүмкіндігі бар. Бұл республикалық жарысқа жерлес аруларымыз Жанар Билялова, Мөлдір Әдеппай, Диляра Құсайын қатысуда. Ақсу футбол орталығының 9 жастағы тәрбиеленушілері халықаралық жарыстың шешуші кезеңіне шықты. Ташкент қаласында Тәжікстан, Қырғызстан, Қазақстан және Өзбекстан елдері арасында балалар кубогы өтуде. Жалпы 16 команда бақ сынауда. Топтық кезеңде біздің аяқ топшыларымыз жеңіліс көрмеді. Лидер Спутник және Пахтахор ұжымдарын ұтты. Бүгін жартылай финалда Насаф командасымен кездесіп 1-3 есебімен жеңіліс тапты. Енді жерлестеріміз қола медаль үшін Қырғызстанның Қанағат клубымен таласады. Ал бұл уақытта жеңіл атлетикадан облыс құрамасы ардагерлер арасындағы Қазақстан чемпионатында керемет өнер көрсетті. Команда қоржынында 55 алтын, 32 күміс және 15 қола медаль бар.
102 медаль ортақ командалық бірінші орын және Қазақстанның жаңартылған 15 рекорды. Команданың ең беделді атлеті Марина Масленко үшін республика біріншілігі ерекше жарыс. Кәсіби жүрейек Лондон Олимпиадасының қатысушысы, Азия чемпионы және құрлықтық жарыстардың жүлдегері қазір керемет спорт қалпында. Өз жас тобында павлодарлық ару 2 жеке рекорд орнатты. Жаңа рекорд орнатуды мақсат ретінде қойдым. Жай ғана қатысушы емес, командаға медальдер әкелгенім қуантады. Мен 100 және 200 метр қашықтығында өнер көрсеттім. Қазақстан құрамасы сапында мен 400 метрді бағындырдым. Дене шынықтыру мұғалімі Асхат Инсибаев ардагерлер жарысына екінші рет қатысуда. Өткен маусымда ол қоржынға 5 алтын әкелген. Техникалық және жүгіру тәртіптемелерінде топ жарып рекорд орнатты. Өткен жолы мен бірден 7 тәрттемеге тіркелдім, 5 жеке және 2 эстафета, 7 медаль еншіледім. Олардың сапасы көңіл көншітпеді, физикалық тұрғыдан дайындық қажет етті. Жарыстан кейін қатемен жұмыс жасап, басқа тәрттемелерге қатысуды шештім. Команданың әрбір атлеті үйге кем дегенде 2 немесе 3 дүркін чемпион атағымен оралды. Павлодар құрамасында түрлі кәсіпті меңгерген атлеттер бар. Ортақ командалық есептің қорытындысы бойынша жерлестеріміз елдің 15 аймақ спортшыларын артта қалдыра алды. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біздермен қоштаспаймыз. Қазір арнай ақпараттық бөлім жаңалықтарды назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Ербес телеарнасымен Мегасауда үйінің серіктестігіне биыл 10 жыл. Біз бүгін тұмақтастықты ерекше бағалаймыз. Және телеарна қызметкерлерінің жоғары біліктілігі, сұрақтарды жедел шешу шеберліктері үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңыз жемісті болсын. Жаңа жобалар мен экономикалық тұрақтылық алға қойған мақсаттарыңызға жете берулеріңізге тілектеспіз. Ал біз сатып алушыларды Мегасауда үйіне әдемі әрі сапалы жиһаз таңдауға шақырамыз. Барлық тауарларға жеңілдіктер қарастырылған. Сонымен қатар жаңа акция жұмысын бастадым. Сатып алған жиһазыңыз қаладан тыс жерлерге де тегін жеткізіп береміз. 33-40-01 телефонына хабарлассаңыз, кеңесшілер толық ақпарат беруге дайын. Тамыздың 20-сы Алпауыт трансформатордың жоспарлы жөндеу жұмыстарын орындайды. Осыған байланысты академик Шөкен 94 және Бұқар Жырау 335 бөлшек 1 мекен жайындағы үйлерге жарық беру таңертеңнен 12:00-ге дейін тоқтатылады. Ал тамыздың 22-сы трансформатор қасындағы ағаш бұтақтарын кесу жұмыстарына байланысты Дачный мөлтек ауданы, 14-ші Годовщина және Дәу ауданындағы үйлерге жарық беру тоқтатылады. Ол жұмыстар таңертеңнен кешкі 17:00-ге дейін жоспарланған. Сондай-ақ электр құралдарының ауыстырылуына байланысты генерал Дейсенов 16, 18, 18 бөлшек 1, 18 бөлшек 2, 18 бөлшек 3 мекен жайындағы көп қабат үйлерге жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен кешкі 18:00-ге дейін жоспарланған. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамед Айғожа және Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде, жолыққанша.